өмірден өтіп, жұмаққа жетіп, жайланғанда қаншама. Келмесіне кім қияды анасын, түс көргендей болып пенде қаласың. Анаң ғана мәңгі өмір сүрердей жаулайды екен перзентінің санасын. Мейлі анаң жүзден асып кетсе де, кәрілігі қуып жүріп жетсе де, перзент үшін қартаймайды анасы, қиындық пен сынақтардан өтсе де. Асыл ана, жүзің нұрлы күн едің, шаңырақтың мерекесі гүл едің, сабырлы едің, қадамы бар салмақты, мейірімге бөлеуші едің жан жақты. Барлық балам болса екен деп қасыңда, барлықтарын теңеп қойып асылға, бәрін бірдей көре алатын анашым. Жасыңызда жетсе де бем ғасырға, тазалықты сүйген еді жанындай, таза жүрек қалай тұрсын сағынбай. Сағынамын ezеулеген кезіңді, жүре алмаймын бұл тағдырға бағынбай. Кеттің ана, жұмағыңа білеміз, дұға тілеп еске алып жүреміз. Ақ жаулығың есімізді сындырген, соны ескеп аңсап келе жүреміз. Даусың сенің естілгенде жібідік, сол даусыңды іздеп жаным түңілдік. Жадыраған жаның жаздай көрінген жансыз бейне суретіңе үңілдік. Жап жарық ай сендей сұлу болмаған, ұнамай тұр бұл тыныштық орнаған. Өзің барда шуылдаған мен балаң, тып тыныш боп есейгенде таң қалам. Ана жаным, ақ жүрегің кең еді-ау, қиналсаң да еш білдіргің келмеді-ау. Сіздей мықты бола алмаймыз, жоқ дегенге бала жүрек сенбеді-ау. Жаным анам, жалған өмір мәңгі емес, пәк жүзіңдей елестейді таң келес. Тек жасылық оймен ғана жүргенім, сізсіз өмір өтер бірақ мәнді емес. Анашым, жаныңыз жәннатта болсын, Аллам қамқорлығын алсын сізді. Әмин.